таяу шығыстағы дағдарысқа себепші топтың көксегені не еді? Қазіргі таяу шығыс елдеріндегі өздерін діндарымыз деп жүрген азаматтарын алып қарайтын болсақ, олар сунни шиит деп бөлу, болмаса сунизмнің ішінде өздерін радикалдық исламшылар, болмаса байсалды ислам ұстанушылар деп дінге бөле бастады. Бұның өзі дұрыс емес. Яғни бұл деген сөзіміз қазіргі қоғамда біз ислам дінінің бағытын өзіміз дұрыс салмай жатырмыз және дұрыс насихаттай алмай жатырмыз. Осының кесірінен бүгінгі күні Сириядағы өкінішке орай көптеген жылдан бері шешіліп жатқан сунни шиит мәселесі осылайша күтпеген жерден 2011 жылдан бастап азаматтық соғысқа айналып кетті. Қарап отырсаңыз, халық пен оппозиция, халықты оппозиция көрсетті, билікті диктаторға көрсетті де екеуін бір-біріне қарсы қойды. Одан кейін бірін-бірін айттай бастады. Биліктегілер сунизмге қарсы деді, оппозициядағылар шиизм дұрыс емес ислам деді. Нәтижесінде күтпеген жерден осындай билікке деген талас діни тақырыпқа айналып кетті. Ал бұл Сириядағы осы қазіргі азаматтық соғыстың түбірі негізі тереңге таралып жатыр. Біз кейінге шегін сырсайтын болсақ, біз білеміз, Сирияда осы соңғы 20 жылдың көлемінде елде төтенше жағдай жарияланды. Яғни халықтың өзінің емін-еркін жүретін, емін-еркін өмір сүруіне жағдай жасайтын бір орта қалыптасқан жоқ. Соның нәтижесінен болған, яғни шиеленіс ушыға-ушыға келді де, соңғы осы 4 жылдың көлемінде араб көктемі деген мәселенің соңғы нүктесі ретінде осы Сирияға келіп тіреліп қалды да, өте қатты ушығып кетті. Бұның нәтижесінде көптеген осы сол жақтағы оппозицияның құрамында соғысқан азаматтар Сириядағы соғысты діни негізге әкеп тіреп қойды да, жан-жақтан көмек сұрай бастады. Ойбай, Сирияда үкімет мұсылмандарды қырып жойып жатыр. Сондықтан біздің шамамыз келмейді, бізге сырттан көмек керек, дін ислам үшін соғысқа келіңіздер деген сияқты мәселелерді көтеріп, әлемнің көптеген елдерінен жақтастарын тарта бастады. Бүгінгі күні деректерге қарайтын болсақ, Сириядағы қазіргі осы азаматтық соғысқа 70 шамасындағы елдердің азаматтары келіп соғысып жатыр екен. Сондағы мәселесі дін исламды құтқару. Ал енді қарасаңыз, қазіргі кезеңде біз кімді кімнен құтқарамыз? Бұл ешкімді ойландырмайды. Көзсіз қолына қаруын алып, ойбай бала шағасын алып, бәрі кетіп жатады жихадқа. Ал қарап отырсаңыз, бұл жерден біріншіден екі жақта мұсылман. Биліктегілер де мұсылмандар, оппозиция да мұсылмандар. Сонда біз қайсының мүддесін қорғаймыз да, өзіміз жұмақ қалып барамыз. Бұл да терең ойландыратын мәселе. Өйткені жазықсыз бірде бір адамды өлтіруге дін қарсы. Қолына Құран ұстаған азаматтардың басқа елге барып осы мәселені шешуге тырысуы әрине ақылға сыймайтын мәселе былай қараған кезде. Бірақ өкінішке олар бұны бұлай деп санамайды. Олар өздерін дұрыс исламды, дұрыс дінді біз құтқаруға бара жатырмыз деген сияқты уәждалға тартып жатыр. Олар өздері көптеген әртүрлі видеороликтер түсіріп, жазықсыз адам өлтіргендерді көрсетіп, болмаса өздері дін исламды жойып, жапа шегіп жатыр деген сияқты нәрселерді көрсетіп, халықты өздері тартуға тырысып жатыр. Енді бұл жерден бұл ойлануымыз керек. Қарасаңыз, жалғыз бала шаға өліп жатыр, әйел балалар жетім жесір қалып жатыр. Бұның тағдырын ешкім ойлап жатқан жоқ. Біз бардық, кімді кімнен құтқарамыз деген мәселе тағы да осы жерде шығып отыр ғой. Екі түйе соғысы арасында шүмірлік деген сияқты осы билікке таласқандар және діни көзқарасқа байланысты бөлінген топтардың әсерінен ең көп зардап шеккен тағы да әйел балашаға, яғни қорғаусыз адамдар. Бүгінгі күні осының кесірінен қазір әлемде қаншама миллиондаған сириялық босқындар жан жаққа, мына жағында Түркияға, мына жағында Иракқа, мына жағында Ливанда кетіп жатыр, елін тастап. Басында баспанасы жоқ, жейтін тамағы жоқ, біреулері аурудан, біреу аштықтан қазір қырылып өліп жатыр. Ал осылардың барлығының обалы кімге сонда?